Ал Ақтауда тұңғыш рет бастауыш сынып мұғалімдерінің форумы өтті. Шараға барлық елді мекенінен 350 мұғалім қатысты. Олар мұнда тәжірибе алмасты, шеберлігін шыңдап қайтты. Аманбай Таңқаев бастауыш сыныпқа дәріс береді. 23 жылда талай шәкірт тәрбиеледі. Сол еңбегінің жемісі үздік ұстаз атанып марапатқа ие болды. Ғалымда шахтерде бас етін, ұстазым бар сенің қасиетін демекші, білімнің барлығы бастауыштан басталады. Сонда осындай бастауыш сынып мұғалімдеріне көрсетіп жатқан құрметтеріне көп-көп рахметімді айтамын. Маңғыстауда 10 бастауыш мектеп бар. Білім ордасында 3000-ға жуық ұстаз жұмыс істейді. 44% жоғары санатты. 4 мектепте 12 жылдық білім беріледі және 3 тілде оқыту әдісі қолға алынды. Форумда осы тәжірибенің бағыттарын айқындайтын тұжырымдама ұсынылды. Педагог кадрлардың деңгейлерін анықтау, сонымен бірге сол білім беретін жағдайлар, яғни сол мектеп материал техникалық базасын нығайту мақсатында осындай концепцияны немесе жобаны ұсынып отырмыз. Арнайы 8 бағыт бойынша осы мектептің базасында мастер-класстар, семинарлар, коучингтар екінші бөлімде өткізілетін болады. Ұстаздар қауымы қашанда қоғамда ерекше орын алады. Сондықтан да мұғалімнің мәртебесін көтеру, халықаралық талапқа сай білім тәжірибесін енгізу басты назарда. Жәздір Әбіл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтау.